Статистика департаменты мамыр айында азық-түлік тұрмыстық тұтыну тауарлары қызметтер бағасындағы өзгерістерді мәлім етті. Сандар артпаса азаймаған басты тағамымыз ұн және одан жасалатын өнім түрлерінде қымбатшылық байқалады. Өткен айда мамыр айын сәуір айымен салыстырғанда Ақтөбе облысы бойынша баға ұнға 4.4%-ға өсті. Ұнның қымбаттауы салдарынан баға бөлкелер мен ұннан дайындалатын кондитер өнімдері 1.1%-ға өсті. Сонымен қатар, біз бақылап отырғандай, баға күрішке 0.6, құс еті 1.4, шұжық өнімдері 3, балық және теңіз өнімдері 2.1%-ға қымбаттады. Шайдың да бағасы өсті. 3.2%-ға шайдың қымбаттауы себебі на көрші мемлекет Ресейден және Алматы фабрикасынан таспа келінеді екен. Көкөністерде әзірге арзандай қоймады. Пияз 25.4%-ға қымбаттап кетті. Қырық қабат 14.7%, сәбіз 5.7%-ға қымбат. Керісінше жұмыртқа 20%-ға, шикі сүт 0.4%-ға арзандаған. Жұмыртқа құны 99-110 теңге арасында құбылып тұр. Қияр мен қызанақ арзандап мамыр айының соңында 300-380 теңгеге түсті. Аптабыстықтың басталуы шөл басатын сусында сұраныс арттырып, бұл өз кезегінде бағаның шарықтауына септік етті. Минералды сусындар 3%-ға қымбаттаса, салқындатылған өзге сусындар құны 2.4%-ға өсті. Ақылы қызметтерден айтып кететін болсақ, сіз өздеріңіз білетіндей, мамыр айының басында автобус жолаушылар тасымалдау көлігі 15.5%-ға өсті. 45 теңгенікі 55 теңге болды, 55 теңгенікі 60 теңге болды. Жаздың басталуына байланысты үй жайларға ағымдағы жөндеу жұмыстары бойынша қызметтерге 4.4% өсті, санаторийлер қызметі 4.6% өсті, және де демалыс және мәдени саласындағы қызметтер ойын сауық кешендері 0.7% көтерілді. Жазғы демалыс уақыты болғандықтан шипажай қызметі 4.6% өсіп шыға келген, дәрі-дәрмек 3.7% қымбат. Қалада велосипед тебу балалармен қатар ересектердің де ермегіне айналып келеді. Содан бұлар велосипедтер бағасы 1.9% өскен. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.